Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Гүлфия. Осы бейнеде сіздермен өте дәмді қыстық қара өрік пен сары өріктен компот дайындаймыз. Бейненің соңына дейін менімен бірге болыңыздар. Компотқа 1 кг қара және сары өрік алдым және 600 грамм қант алдым. Сонымен қатар осыны 2 литрлік 3 банкіге компотты жабамын. Банкілер жуылған, таза болу қажет. Ең бірінші стерилизациядан өткізем, ол үшін қайнап тұрған жаңа шәугімдегі суға осылай банкілерді қойып қоям 3 минуттан. Содан кейін қақпақтарында 3 минут қайнатып алам. Міне стерилизациядан өтті, барлық банкілер өте ыстық, 3 минуттан парға қойып алдым. Содан кейін аударып жаңағы біздің өріктерді саламыз. Құрметті оқырмандар, осы YouTube каналымда басқа да қысқа дайындалған компоттардың, қыстық салаттардың түрлері көп, рецептілері де бар. Каналыма тіркеліп, барлығын қарап, дайындап шықсаңыздар болады. Барлық рецептілер тексерілген, бірнеше жыл жасалған, сондықтан қорықпай дайындай беріңіздер. Міне банкілерге өріктерді салдым. Содан кейін қайнап тұрған суды құямын. Қайнап тұрған суды барлық банкіге құйып, қақпағын жауып қоясыздар. Осы қайнаған су 20 минут тұру қажет. Банкілерді стерилизациядан өткізудің түрлері көп. Мысалы, банкінің түбіне аз ғана су құйып, микроволновкаға 3 минутқа салуға болады. Сонымен қатар духовкаға да 3 минутқа қойсаңыздар болады. Егер жер үйде тұрсаңыздар, күннің астына да банкілерді қойып қояды мен анам. Сондықтан мен енді парды жаңағы судың үстінде 3 минуттан банкілерді стерилизовать еттім. Міне 20 минут тұрады, осылай қайнаған су мен өріктер бірге. Содан кейін 20 минуттан кейін мен осы суды кастрюльге қайтадан құйып аламын. Міне 20 минут тұрды. Арнайы қақпақ болса, банкіге сол қақпақты қойып, ағызсаңыздар болады суды. Менде қақпақ болмай қалды. Барлық суды кастрюльге құйып аласыздар. 20 минутта аздап суиды. Жаңа қайнаған су. Содан кейін осы кастрюльдегі қайнаған суға қантты саласыздар. Мен 600 грамм қант салдым. Яғни 2 литрлік банкіге 200 граммнан айналады. Бірақ қантты аз немесе көп салуға болады. Егер көп салсаңыздар, кейін банкіні ашқаннан кейін тағы да су қосып, компотты ішуге болады. Өз қалауларыңыз бойынша қантты салуға болады. Міне қант пен су жақсылап қайнағаннан кейін отты өшіріп, банкіге осы қайнаған суды құямыз. Қайнап тұрған қалпында бірден құйғандарыңыз дұрыс болады. Негізі мен осы компотты жыл сайын дайындаймын. Кейде 2 жылға дейін көп дайындаған кезде тұрады, атылмайды. Сондықтан ең бастысы банкіні қақпақты барлығын стерилизациядан өткізіп жақсылап жуу қажет. Компот дайын, енді банкінің қақпағын жабамыз. Менде осындай закрывашка, егер сіздерде басқа закрывашка болса, әрине өздеріңіз жаба бересіздер. Мен сіздерге қысқа нұсқа процесті көрсетіп жатырмын. Қақпағын жапқаннан кейін бірден тексеріп алыңыздар банкіні, яғни су аға ма, ақпай ма. Осы жатқызып тексеріп алсаңыздар болады. Міне менде жақсылап тұрып жабылды, ешқандай су аққан жоқ. Енді жаңағы қайнаған суды барлық банкілерге құйып, қақпақтарын жауып шығамыз. Сіздерге түсінікті болсын деп толық процесті көрсетіп жатырмын. Бұл компотты дайындауға 30 минут уақыт қана кетеді. Тез дайындалады, қыста бірақ өте дәмді. Бұл банкінің де қақпағын жаңа алдыңғы банкіні жапқан закрывашкамен жабамын. Компот дайын. Осы рецепт сіздерге пайдалы болса, осы компотты дайындасаңыздар, комментарий бөлімінде бөлісуді ұмытпаңыздар. Мен қуанып қалам. Енді банкілерді аударып, үстіне көрпе немесе орамал жауып қоясыздар. Егер үй ыстық болса, онда жай қоя салсаңыздар да болады. Мен бір күнге осылай аударып, үстіне орамал жауып қоямын. Бір күннен кейін, толық суғаннан кейін, үстіндегі орамалды алып, салқын жерге банкілерді қоям. Баршаңызға ас болсын, менімен болғандарыңыз үшін рахмет.